Сұлулықтың символы, ұлылықтың ұясына айналған Астана келесі жылы 20-ға толады. Осыған орай қала әкімдігі байқау жариялады. Шара шеңберінде қиялы ұшқыр қылғаламға епті азаматтар сайысқа түспек, яғни мерейтойлық брендбук аяқталуы тиіс. Астананың 20 жылдығына орай ең үздік логотипті дайындаған үміткерге қомақты сыйақы да қарастырылған. Азиада Экспо сияқты халықаралық һәм ауқымды шаралардың өз логотипі, брендбугі болған білесіз. Міне Астананың 20 жылдығы сол салмақты шаралармен тең түсер оқиға салтанат. Сәйкесінше ел үшін ерек әр мерекенің мән маңызы өз ретреңі болуы тиіс. Конкурстың өту мерзімі 6 қарашадан 27 қарашаға дейін 21 күн бойы өтеді. Конкурстың нәтижелерін арнайы экспорттық комиссия құрылатын болады. Сол комиссия қарайтын болады. Комиссия ашық отырыстар ұйымдастырып, іріктеуді қоғамның кез келген мүшесі бақылап отырады. Яғни талап қатаң, жауапкершілік салмақта. Оның үстіне уақыт та көп емес. Жеңімпаздың қанжығасына 8 миллион теңге байланбақ. Астана Азияның түрі Сарыарқаның кіндігі. Жағрафиялық жағынан ғана емес, шартараптың шаһарларына шырайы бойынша да дес бермейтін, статус пен саясатқа салсақ та сезбейтін Қазақтың қазықты бас қаласы. Демек оның барлық қырын барынша қамтып, қағазға түсіріп, том-томға тарайтын тарихы мен бүгінгі келбетін алақандай шеңберге сыйғызу оңай іс емес. Сол себепті сыйақыда көрсетілген 8 миллион теңгенің буын емес, жауапкершіліктің жүгін сезінгендер сайысқа түссе игі. Азамат Бейбітұлы, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық арнасы.